Сәлем, достар! Бүгін сіздерге Пиндуодуо сайтындағы шок жаңалықтың бірімен бөлісетін боламын. Бір жағынан лайфхак десе де болады. Ең бірінші каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз, себебі көптеген лайфхактармен бөлісетін боламын. Пиндуодуо сайтынан кейбір заттарды сіздер іздеген кезде арзан бағасын көріп, например, заказ беруге асықпаңыздар. Себебі мен сіздерге айта өтейін, бұл Пиндуодуо сайтында БУ, яғни қолданыста болған заттар да сатылады. Бағасы арзан екен басқаларға қарағанда деп заказ беріп жібермеңіздер. Міндетті түрде описаниясын оқып барып заказ беріңіздер. Ал ендеше, біреуіне кіріп көрсетемін, бэушный товар қалай болатынын. Мен алдын ала осыларды көрдім, сол товарды қазір сіздерге көрсетемін. Мына телефонда мына белгі, кез келген затта осындай белгіні көретін болсаңыздар, бұл уже қолданыста болған деген мағынаны білдіреді. Сол себепті де ешқандай асықпай заказ берердің алдында міндетті түрде отзывқа қарап, описаниясын оқып, аударуға ешқашан ерінбеңіздер. Міндетті түрде скрин жасап, аударып барып заказ берсеңіздер, өздеріңізге жақсы. Және продавецке де жазып, анықтап алсаңыздар, тіпті керемет болады. Пайдалы ақпарат болды деп сенемін. Каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар.